отрицательная энергия налад. Согезде ол юне барып тағы ана апшетияға барып, жатаханаға барып, ол сияқты мас болып тағы басқаларға көрсету мүмкін. Егер ол өз-өзімен тағы да жұмыс жасамаса, оны біздер мысалы жұмыс жасаймыз, сыртқа шығарамыз. Мүмкін қазір нарықтық заманда адам қайткен күнде де ақша табу керек, нан жеу керек. Себеп бармайды деп бармайды деп жатыр, бармайды. Себебі бармайды. Неге бармайды? Себебі ол 30 мың теңге алып, анау поляда, мына поляға жұмыс деп үйіне келген уақытта біріншіден ол қаншама денсаулығын кетіреді. Бұл жерде үкімет тарапынан, мысалы, ауыр жұмыс істейтін адамдарға деген, мысалы, жалақы көбею керек. Сондай тұрғыдан қарастыру керек. Замандас ретінде қобыланнан білейікші. Қобыланның осындай жігіттерге қандай? Қазіргі көптеген жастарға қалай әкелер келеді де дайын нәрсені алып береді, киім, машина, бәрін дайын нәрсені алып береді. Ол 21 жасқа келген кезде дайын нәрсеге үйреніп қалған бала ары қарата жұмыс істей алмайды ол. Сол нәрсемен кетеді. Маған өзімнің мысалға осы күнге шейін әкем қалай тәрбие берді. Мен әкеме келіп сұрайтын, папа, маған қалай істеуге отырсын? Білмеймін, өзім көр дейді. Осы күнге шейін өзім көр дейді. Мен бір күнде жатып жылайтын, неге маған үйтіп айтады, неге өзім біл деп айтады деп. Сөйтсем, өзі көрсін, білсін, үйренсін. Ертең енді ешкім мәңгілігіміз қой, кім қашан кетіп қалатынын білмейді. Шынына келетін болсақ, аяқ асты қандай бір жағдай болып қалса, ертең менсіз ол өзі өмір сұралсын, өзі өмір сүрсін деген ниет білдірген шығар деп ойлаймын. Ернат, осында жұмыс істеп жүргеніңіз ата-анаңыз біле ме? Әзірге айтқан жоқпын, енді білетін шығар экранда. Қазіргі идеология бойынша сіз кім қандай қызметте жасамасаңыз да, ең бастысы сізде ақша болса, сізді барлығы құрметтейді. Вот осындай идеологияда біз еш уақытта бұндай жұмыстарға қарсы төтеп бере алмаймыз. Ал енді тікелей қызмет түрлеріне келетін болсақ, мына сау жүргізуші деген қызмет бар емес па? Осы қызмет бізде заң аясынан қадағаланбаған қызмет. Өйткені мен осыны қолданып жүрген азаматтардың қасында болдым. Сау жүргізуші деген қазір әрбір жанармай бекеттерінде визиткаларын іліп қойған жас жігіттер бар. Аласында хабарласасың, ой, мен осындай келіш, я жақсы, 3000 теңгеге мен сізді апарып тастайын дейді. Келеді, ол келгеннен кейін машинаңызды қасыңызға, көлігіңізге отырады. Отырады да оталдырады да айдап кете береді. Сіз онымен біріншіден келісім шартқа отырмайсыз. Қасыңызда ешқандай қол хаттама жоқ. Құдай сақтасын, ол айдап келе жатады, бір адамды басып кетсе, машинаңыздан шығады да ол кете береді. Сіз оны тоқтата алмайсыз. Сіз оның сіздің көлігіңізді айдап келе жатқанын дәлелдеп те бере алмайсыз. Сол себептен адамды соғып өлтіргенде сіз боласыз. Ана азамат, көрдіңіз бе, бұны міндетті түрде заң аясында қадағалау қажет. Машинаға отырып оталдырғаннан бастап, сіз қоғамда 90%-дық қауіп алып келесіз. Яғни басып кетуіңіз мүмкін, дөңгелегіңіз жарылып, біреуді соғуыңыз мүмкін. Сол үшін сіз оны жалдап отырғандықтан сау жүргізуші оған жауап беру керек. Бізде ол кәдімгі бір қызмет түріне еніп кеткен, оны налоговиктер, прокуратура, тағы басқа органдар реттемейді. Ол осылай қала береді. Келеді сізден 3000 теңгесін алып айдап кете береді. Құдай сақтасын. Жаңағы көлігі бар жүргізушілерге тиімді емес пе? Мысалға өзі ішімдік ішіп, май қызметкеріне ұсталғанша 3000 теңге. Жоқ, ол оған тиімді ғой, бірақ ол ар жағын ойламайды ғой. Мысалы, сіз ішіп тұрған азамат, менікін апарып тастайды. Сіз жаман ойламайсыз ғой. Мені апарып та жеткізіп тастайды. Бірақ егер де ол адам басып кетіп, машинаңыздан қашып кететін болса, жауап беретін сіз, сізді соттайды. Рахат та саған. Иә. Сен ешкімге келді, алды да кетті. Рас айтады бауырым. Қайда барсаң, ресторанға алып мәше қойсаң, сағат 10-дан кейін шықсаң, сен терезеңде ілініп тұрады. Телефоны бар, аты бар. Алу керек те, соны алу керек те, қылқындыру керек қой мысалы. Сондайларды мысалы, көп қондайлардың бәрі. Біреуін қылқындырғанда қалғандары азая бастайды. Заң түрінде жұмыс істесе, сізбен келісім шартқа отырса, біз келеді, келісім шартқа. Мынандай таксопарктар жұмыс істейміз, белгіленген қызмет түрлеріне жатады, лицензиямыз бар. Мен сіздің машинаңызды үйіңізге жеткізгенге дейін қауіпті жағдайлар болатын болса, мен өз басыммен жауап беремін десе, ондай қызмет түрлерін қолдануға болады. Оны таксопарктармен пайдалану керек. Ондай емес қой. Қолыңменен жазып берген доверенностьпен жүретіндей қылып деген сияқтысы заң шығарса, доверенность жоқ адам келе жатқан кезде бар ғой. Аса қауіп көздерінен туындайтын жауапкершілік дейді оған. Бірақ бізде не деген, сіз көлік жүргіздіңіз ба, міндетті түрде сақтандыруыңыз керек деген. Яғни сіздің рулыңызға отырған адам өзіне істеу керек, мен мына көлікті жүргізіп бара жатып біреуге білмей зиян берсем, оны сақтандыру компаниясы төлейді деген сақтандыру жасалу керек. Біз оны сұраймыз ба өзіміз? Сұрамаймыз. Сол себептен ол жерде заңмен бәрі реттелген, бірақ оны біздің адамдардың кішкене құқықтық сауаттылығы, мына жерлерден бәрінен байқап жатырмыз. Біздің адамдар өзі қалай врачқа барардың алдында жаңағы бір құқықтық іс-әрекет жасап, бір жері ауырса врачқа бармайды.
кімнен сұрайды? Досынан сұрайды, мен мынандай болды естиін. Ол айтады, ананы жақ, мынаны жақ, кейін қолы шірген кезде врачқа барады, мынаны құтқар деп. Заңда да дәл сондай, заңгерлерге де солай. Бір әрекет жасарда туысқандары бар, анасы бар, бәрі айтады, оны визитке шығарсаң болды екен, осы тасыра бересің, іштеке ұмайды екен дейді. Мысалға, иә? Бұлда да не болып тұр? Бізде өзі құқықтық жаңағы сауатсыздық, ешкім заңгер айтады деп қойшы, өтірік айтады да, ол айтып-айтып бекер ақша алатын адам деп. Не, сол себептен осындай болмаса заңмен бәрі реттелген. Бәрі құқықтық тұрғыдан реттеліп қойған, бірақ оны біз жұмыс жаңағы бастарда құқықтық бір сараптама жасамаймыз оған. Жалпы алтын басты еркектердің жоғарғы деңгейден төмен қарай түсіп баруына не себеп осындай ұсақталып кетуге? Енді хабарымыз қорытындыласақ. Не себеп? Не себеп? Әке көрген дейді да, оқ жонат дейді. Қазақ жайдан жай айтпайды. Я сондықтан да біздің үйімізде жүрген баламызды керек жоқ анау жақта жүрген мына баланы тәрбиелеп оған ақыл айт. Өзің балаңды тәрбиелеп аш үйде жүрген. Біздікілер бастықтар Астанадағы, Алматыдағы бай ол баласына байлыққа дайындайды. Амбиция, я осындай боласың сен, бас байлық боласың, бүйт соған дайындайды баласын, ше? Неге мұғалім баласын мұғалімдікке дайындау керек? Ол да соған үлкендікке дайындау керек. Үлкен алға қарай ұмтылу керек. Қазір ойлануымыз керек та. Неге менің балам лже психолог болып, біреудің қасында 5 мың теңгеге айдалада кафеде отыр, темекімен арақтың ортасында. Ертең одан нормал адам шыға ма? Психология бұзылады балада. Я бұл неғып нормал библиотекада отырмайды, немесе басқа жерде адамдар шақырып алып, осы жерде әңгімелеспейді, иә? Сондықтан да біз сүйтуіміз керек, сүйтіп ойлануымыз керек. Мынау қазір сүйтіп ойлану керек. Ертең өз баласына әңгіме айтуға дайындалу керек та. Оның баласы оған дайындалу керек. Мысалы, осы жерде сіз сөзге қоса кетейін. Мысалы, қазіргі таңда көріп білесіздер, жоғары оқу орнында қандай қаражат, мысалы, ақылы түрде оқу үшін қандай қаражат керек екен. Мысалы, мен де грантқа түсе алмай қалдым. Мысалы, мен де ата-ана мысалы қазір қанша мен оқуым ақшасын төлеп жатыр. Осы сұрайда мен ата-анама артық салмақ түсіргім келмейді. Мысалы, өз күніңді, мысалы, өзің тамағыңды, жол пұлын таптың. Осы жайды сіз айтып жатырсыз жаңа. Жоқ, неге басқа жұмыс деп тапқыңыз келмейді ол? Жоқ, сіз былай басқа, сен ренжіме. Мынандай болады. Қанағат деген болады адамда. Сен жақсы киім киюге тырыспа, сен оқуға берді қазір, иә? Сен оқы. Же ана оқуды, сен отыр библиотекада күндіше қарның аш. Әке шешесі қарныңға жетпейді. Үйіңе барда тамақ, сен өтірік айтпасын, әке шешең қайыр сұрап жүрген жоқ. Соншама ақша төлеп отса. Сенің тамағыңа әке шешең көтеріп алады сені, иә? Жататын жеріңе сәл болсын көмектесе алады. Мысалы да, мен солай. Мына кісінің, мына бауырымыздың қазіргі негізгі жұмысы білім алу. Өзінің жұмысының маманы болу. Солай емес пе? Сол үшін. Оны оқып жүрмін. А ондай маман болғың келмесе оқымаңды, барда университет тастап басқа жерге бар. Сен басқа университетте оқытып басқа баланың орнын бекер алып жүрсің деген сөз. Қатадыңыз. Мысалы бір әңгіме. Осындай адамдардың жаңағыдай сөзін тыңдап барып адам психолог болып кетуге бола ма? Жоқ, ол психолог болып кетуге болады, бірақ та енді мен сізге айтайын, мен осы біреудің бір сағат әңгімесін тыңдап 5000 теңге алу үшін мен өмірде қаншама оқыдым, қаншама еңбек еттім, сөйтіп қана келдім. Қазір жаңа мына кісі айтып отыр ғой, мені нелер өз іздейді, мен іздейді. Мысалы, 5000 төлегеннен кейін ол сені таңдайды. Бір сағаттан кейін ол намасын кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан мен қайткен күнде де ол біреуді ол өмірлік тәжірибе міндетті түрде керек. Жаңа айтып отыр ғой. Жоқ, дұрыс, ол керек. Иә, ол дұрыс. Ондай мысалы, оның формасы, оны бірінші келген кезде адам ана сенімділікке кіру керек қой, формасы болу керек. Одан кейін расположение деген болады. Сосын кейін приспособление. Енді бұл жерде тактикалар өте көп. Бірақ дегенмен де адам теориялық білімді білмей, оны қандай қаншама біз программасын қолданамыз да соны білмей біз адамның психологиясын туғаннан бастап қартайғанға шейін старческая психология ол неге бала психологиясына айналады соны біз моделін қараймыз. Былай айтайықшы, бір қар майды бір құмалақ шірітеді дейді. Еркектер ұсақталып кетті, майдаланып кетті деп жатыр. Жалпы ереке мысалы сұрайын. Жоқ, өзімді олай ойламаймын әрине. Мысалы, мен біреудің әңгімесін тыңдап отырып, мысалы, жазушыларымызды білеміз, мысалы, бір белгілі бір оқиғаға негізделеді. Мысалы, мүмкін кейін мертең осындай осы бір айтқан адамдардың әңгімесінің желісінде мүмкін мен жақсы бір жазушы болып кетермін. Осы әңгімесін тыңдай отырып деген сияқты өзімде кейде ой туындайды. Жоқ, мына бала негізі маған ұнап отыр. Қияли бала екен. Егер де аневрюмлер болса жаңағы қыздармен барып жүргендер ше өзіне. Ол сол отырған. Оның қасында мен Кішамал қазал сияқты ойлаймын жұмысым адал сияқты. Өзінің психолог болып бұның өзінің рубашкасы. Сондықтан бұл мамандығын енді бітіргеннен кейін Құдай қаласа на базе высшее образование психология оқысын, өзінің кабинетін ашсын. Сонда бизнестің көзі, егер сіз тілін таба білетін болсақ, сіз айналдырсаңыз сол болады. Ереке, өзіңізден бастайықшы. Хабарымызды түйіндейікші.
құрметті министрлеріміз лайықты ғой, енді біз мектепте жастарымызды бизнесқа үйретейік, сондай сабақтарды енгізейік деді. Менің ойымша бәленің бәрі осы жерде басталады. Мектепте ең бірінші жастарымызды, балаларымызды еңбекке баулуды үйрету керек. Үлкенге деген құрметті үйрету керек. Жұмыстың түрлері, еңбек нарығындағы, еңбек қоғамындағы еңбекші адамның біз бір потенциалды түр сипатын жасадық па? 20 жылда әлі жасаған жоқпыз. 20 жылда біз еңбекқор, еңбекпен жетістікке жеткен азаматтың түрін әлі жастарға ұсынған жоқпыз. Ол мусор шығарып жүрген жастың 570 Lexus-пен жүретін жасты құрметтейді. Мына жерде 20 жыл, 30 жыл жоғарғы оқу орнында білім беріп, профессорлық аталыққа атағына ие болған азаматты ол менсінбейді. Өйткені оның астында Lexus-ы жоқ, оның үйі жоқ, ол кафе-ресторанға бармайды, ол таңнан кешке шейін кітабын оқып білім береді. Көрдіңіз ба? Осы тұрғыда біз қазіргі таңда ортақ байға да кедейге де бүкіл жастарымызға, жастар бәріміз үшін ортақ қой, біз жастарды бөліп жармауымыз керек, сен байсың, сен кедейсің деп барлығына бір ортақ еңбек идеологиясын, яғни мемлекет үшін қызмет ететін, өзінің отбасы үшін, өзі үшін лайықты дұрыс жұмыс істейтін бір қоғамды қалыптастыруымыз қажет. Сол жоқ сияқты бізде. Гүлдана апай, қысқа нұсқа не істейміз? Меніңше бәрін сол жанұядан, үйден бастау керек, ата анадан бастау керек, және бәріміз сол неге келіп отырмыз. Балалар үйден көрсе, ұяда не көрсе, ұшқанда соны көреді. Талғат мырза, бүгінгі біздің осындай талқылап пікірді біреуге жала жабу, біреудің немесе осындай екенсің деп айту оңай да сырттан қарап отқанда. Бұның алдын алу деген жоқ та бізде. Болып қойғаннан кейін барып, оны осындай болмау керек, ана мынау деп талқылаймыз. Біздің мемлекет жалпы саясат, экономика деп жастар мәселесін ұмытты, кенже қалып бара жастар мәселесі. Жастардың тәрбиесі 15 жылға кері қалып кетті бізде. Ата-ананың тәрбиесіне байланысты деп ойлаймын. Біріншіден, екіншіден әрекетке берекет дейді. 30 мың теңге зарплатаны оның бәрі өтірік әңгіме деп ойлаймын. Қай жерде көрмесеңіздер левый дейді ғой, шығаратын ақшасы болады. Шыны керек 30 мың теңгелік жұмыстан 70 мың теңге ақша шығарып отырғандар болады. Әрекетке берекет, шатпау керек, еңбек етсең бәрі деп болады. Еңбек етсең ерінбей, тойодағарын тіленбейді. Шатқанға ешкім бермейді. Жақсы, Ескендір мырза. Енді түсінгенім, жалпы ата-аналар өз балаларына қажеттілігіне сай мамандықты оқыту керек та, яғни сен жаңағы юрист боласың немесе экономист боласың деп мәжбүрлеп түсірмеу керек. Яғни баланың қажеттілігі немесе сұранысы қайсына бұрып тұр, соған жіберу керек та. Кейін бала ата-аналарын кінәламайтындай мен бірінші ойлаймын. Екіншіден Алтай ағамыз айтпақшы, жаңағы Алтай ағаның тәрбиесі негізінде балықшыға балық емес қармақ бер дейді ғой. Сол сияқты, яғни қармақты беру керек та, ары қарата балықты өзің ұста деп жаңағы кәсіпқой маман ретінде тәрбиелеу керек. Қызмет түрлері жайында айтыңызшы апай. Бізде қызмет түрлері әр түрлі қызмет түрлері бар. Аула сыпырушыдан бастап жаңағы бізге келіп түсетін программист те бар, юрист те бар, бухгалтер да бар келіп. Енді соған келетін азаматтарымыз жоқ қой, бізге қарастыратын азаматтар, өздері келмейтін азаматтар. Біз сол үшін келсін деп әр жерге барып жаңағыдай дөңгелек үстел дейді ғой, сондай да жүргізіп жатамыз. Халық келсін деп өзімізге шақыруға осында жүргіземіз. Енді қанағат қарын тойдырады дейді, қандай маман болсын, қандай зарплата болсын, соған келіп еңбек еткен адамның қарын тояды. Но Аристотель айтқан, ішкі дүниеңді түзесең, сыртқы дүние өзінің зақында маңайын келеді деп. Адам өзінің биік секіре алмайды, адам өз өзіне өтірік айта алмайды. Сондықтан да ертең өмірлерің өткен кезде өкін қамаңдар жігіттен деймін мен оларға. Аман болдыр. Байқағаным, біздегі мына жұмыстың ең негізгі туып атқаны, біз қазақ қоғамы люкске қатты жақындап кеткен сияқтымыз. Люкске жақындау да жалқаулықты көбейте түседі. Сол үшін кішкене люкстен алыстап еңбекке баулуымыз керек өзімізді. Ернат мырза, хабардан не түйдіңіз? Енді мен келесі сенбіден, жексенбіден бастап жұмысқа шықпайсыз ба? Жоқ, шығасыз ба? Жұмысқа шықпайсың. Жұмысқа шықпағанда мысалы қалай айтсам болады? Иә, кәсіби тұрғыдан мүмкін болашақта психолог болуы мүмкін, немесе жаңа бағана айтып өттің ғой, жазушы да болуы мүмкін. Өз қазір әзірге мен студентпін, өз күнімді жаңа өзім көріп жатқан деген сияқты өз жол пұлым тауып жатырмын. Осы орайда айта кететін жаңағы ешкім ақысын жеп жатқан жоқпын. Мысалы біреудің затын ұрлап кететіндей болып жатса, мысалы сөзбен айтқанда, иә, мысалы жеңіл жолмен ақша тапқанға кімнің? Мен айтқым келеді, бауырыма, бағанағы Алматы ағамыз айтып кетті ғой, 12 мүшең сау бағанағындай суыты бас істейін ондай жұмыстарға барғанша, қазіргі өзі оқып жатқан өз мамандығын жақсылап оқы, соның маманы бол, и болашақта бағана біз айтып отырған жұмыссыздық болмайды. Сен сияқты нағыз мамандықтар болса, бағана апайларымыз айтып отырғандай, жұмыс сенің артыңнан іздеп жүреді.
өзіңнің оқыған мамандығыңды бағанаға сол оқуға түстің бе, сол оқудың маманы ол, сол жұмысын тап, соның шыңына жет. Жоқ, ол дұрыс айтасың. Өз оқуымды кәдімгі оқып жүрмін, 5 күн оқимын. Ал былай демалыс күндері қосымша. Демалыс атаулы. Жақсы, құрметті қонақтар, студиямызға келіп ой-пікірлеріңізді білдіргендеріңізге мың алғыс. Көп-көп. Еркек деген болайық, ат қалайық, ең бастысы ер азаматқа сай іс қылайық, ең бастысы ез боп кетуден сақтанайық. Шындығы сол ағайын.